апреля текущего года, 10 часов 10 минут, на путь дежурно-диспетчерский 101 поступил сообщение о задымлении жилого комплекса «Актау Тауэрс». По прибытию на место происшествия было обнаружено горение первого этажа недостроенного жилого комплекса «Актау Тауэрс». Горение, общая площадь горения 150 квадратметров, общая площадь здания 21 тысяч квадратметров. Причина пожара устанавливается дежурным дознавателем. На место происшествия работает от департамента чрезвычайной ситуации Мангистауской области 12 сотрудников и 6 единиц техники. В аттракцион превратился. Сотрудники управления по противодействию экстремизму департамента полиции Мангистауской области задержали 26-летнего мужчину. Он заминировал центр обслуживания населения. В ходе оперативно-розыскных мер установлена личность подозреваемого. Им оказался уроженец Мангистауской области. Лжетеррорист дал признательные показания. Мобильный телефон, с которого был произведен звонок, изъят. Подозреваемый задержан, водворен в изолятор. С 2015 года ужесточена уголовная ответственность за заведомо ложное сообщение о готовящемся акте терроризма. Ответственность за этот вид преступления предусмотрен с 14 лет. Ассаламу алейкум, жігіттер, амансыздар ма? Мынау келіп түнде иттер қырып кетті малды. Ал мына итті, уралық итті ату керек мына. Міне, малымызды қырып атыр сейхозауылда. Өткенде күзден бері малымызды қырып атыр. Иттіңіз жатыр, міне тамақтаған, міне құйрығын не қылған. Мына ит атуға болған заң шығардыңдар. Мынау бұл малым болды ма? Малымызды қырып атыр сейхозауылда. Былтыр күзден бері. Міне адамдар тұр міне. Ал шарасын алып біз малымызды қырып атыр.
құлап кетсе ғой балды. Екі адам бар. Ана қарасы. Поднял сучий потрох. Я ж тебе, чебурашка ссыкливая, нос откушу. Ты мне стрелу забить хочешь? А кто твои тухлые базары разводить приедет? Козел пстливый. Если ты мне сейчас бабло на стол не подгонишь, твой салон офоршмаченный двух дней не проживет. Я ж таких фраеров, как ты, пачками за чекушку покупал. А теперь ты, фуфел тряпочный, пасть свою поганую раскрыл. Ты торгаш, барыга, а я законник.
сәуір сағат 01:00 Мұнайлы ауданы Баянды ауылы қоқыс полигоны өрті орын алды. Қазіргі таңда негізгі өрт ошағы толықтай сөндірілді. Жан-жақтан шығыватқан өрттерді күшейіп кетпеу үшін айналасы топырақпен қоршалды. Мұнайлы ауданы төтенше жағдай бөлімшеге құрамы және Мұнайлы ауданы Маңғыстау жылу мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының ұжымы толық жұмылдырылды. 20-дай арнайы техника жұмысын қызметін жасап жатыр. Сонымен бірге облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес Ақтау қаласының әкімі өздері де арнайы техникасын жұмылдырып жатыр. Жағдай толық бақылауда. Адам өміріне қауіп жоқ. Чемпионатының 8-ші туры. Кириенко тамаша ашыла білді. Қарсысын бір алдады, екі алдады және өлетеп пас асырды. Онда басын соғатын ешкім болған жоқ. Доп тура Никола Цускичтің алдына келіп жетті. Ал Никола Цускич сол аяқпен. Бірінші әрекетке келді ма? Оңайықпен қақ-қақ дәл тоғызыпты көздеді. Осайша есеп 1-0. Никола Цускич өзінің 8-ші аяғына салып бере салды. Егер Руан болмағанда бұл жерде Аслан Әділ гол соғар еді. Руан Телешия 77-ші нөмірлі ойыншы. Пас ысырған болады. Және Руан Телеш допты өзіне алды да қақпаға тура соққы жасады. Ал ассистент тағы да Рати Арсвели 2-ші гол соғылды да. Енді таз ашуын тұрнап алады дегенмен шығады әміне. Осылайша Каспи бар ашуын Шахтерден алды. Есеп 4-0. Иван Графтың қателігі бұл жерде. Иван Граф пен Игорь Шацкин бір-бірін түсінбей қалған кезде әлбетте Иван Граф кішкене пасты баспен қаттырақ беруге жетеді.
Mm-hmm.